Сәлем, достар! Бұл Құпия каналы, сіздермен бірге Альфия. Бұйырса, бұл менің екінші видеом. Қазір сіздерді бір өте керемет техникамен таныстырғалы отырмын. Бұл техниканы кімдерге жасауға болады? Бұл техниканы барлық адамдарға жасауға болады. Егер сіздің жұмысыңызда застой болып, ешқандай еш жерден сізге ақша түспей қалған жағдайда, бұл техниканы жасасаңыз, міндетті түрде ақша келеді. Ол үшін сізге любой номиналды үш тиын керек. Үшеу: 50 теңгелік, 5 теңгелік, 10 теңгелік, 20 теңгелік. Любой номиналды тиынды үшеуін аласыңыз да, өйстіп сол қолыңызға үш тиынды, мен қазір қасымда тиын жоқ, тек айтып жатырмын түсіндіріп, любой осындай үш тиын, үш тиынды, любой номиналды үш тиынды аласыңыз да, тиын ақшаны аласыңыз. Сөйтіп перекрестокке барасыңыз. Мысалы, перекресток дегеніміз, достар, перекресток дегеніміз осындай жолдың төрт айрығы. Барасыңыз да, сол қолыңызды ашып, дұғаны бір рет оқисыңыз. Одан кейін сол қолыңыздан оң қолыңызға бересіңіз. Ол тиынды оң қолыңызға ұстайсыңыз да, дұғаны тағы бір рет оқисыңыз да, перекрестокқа лақтырып кетесіңіз. Болды, достар. Осыдан кейін сіздерге ақша келе бастайды. Сіздің жұмысыңызда застой болмай, жұмыстарыңыз жүре бастайды, алға алға жүре бастайды. Мен қазір дұғаны комментарийға бекітіп қоямын. Сол жерден сіздер қарап, соны көшіріп, бір бетке көшіріп алып оқысаңыз да болады немесе прямо осы телефонмен оқысаңыз да болады. Достар, қаделеріңізге жараса, лайк басып, мені қолдап кетіңіздер. Сәттілік!